Кейінгі бірнеше аптада 500 мың ливанда қонысын тастап босып кетті. Зардап шеккен халықтың көбі көршілес Сирияға бағытталса, енді бірі Ираққа бастау қалып барған. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сәйкес, босқындардың дені әйелдер мен балалар. Толығырақ тілшіміз тарқатып айтады. Ливандағы мыңдаған тұрғын Сирияның Хомс, Алеппо, Дамаск және Хама провинцияларына бас сауғалап барған. Оларды Сирия билігі тұрмысқа қажетті азық-түлік, ауызсу, жатын орнымен қамтамасыз етіп жатыр. Бірақ қақтығыс пен санкцияларға байланысты аймақта гуманитарлық дағдарыс ушығып тұр. Жергілікті биліктің айтуынша, ливандық келімсектерді ұзақ мерзімге қамтамасыз ететін ресурстар жеткіліксіз. Соған қарамастан, Ливан халқының отанына қайту ойында жоқ. Өйткені Сирияда күнелту біз үшін қауіпсіз әрі қолайлы дейді. Ливанның оңтүстігінде ахуал қиын, көп жерлер бүлінген, өмір сүруге жарамсыз. Атқылаудан аман қалу үшін мен балалармен Сирияға пана іздеп келдім. Жағдайдың тұрақсыздануына байланысты кей ливандықтар Сирияда қалуды құп көрмейді. Олар сапарын әр қарай жалғастырып, Ирактан пана тапқан. Кейінгі дерекке сүйенсек, қыркүйектің соңынан бастап 17 мың ливандық Сирия-Ирак шекарасын кесіп өткен. Олардың дені әйелдер мен балалар. Көбі туыстарының үйіне тұрақтаса, тамыр танысы жоқтар билік ұсынған уақытша баспаналарда күнелтіп жүр. Ираққа келгенімізде үкімет бізден сұрамайық барлық қажеттілігімізбен қамтамасыз етті. Біз үй жарық ауыз сусыз күн кешуге етіміз үйренген. Сол себепті үмітімізде болған жоқ. Бірақ Ирак жұрты тұрмыстық заттардан бөлек балаларымызға ойыншықтарға дейін берді. Израильдің қат соққысынан кейін біз үй жайымыз бен отбасымызды көлік кәсібіміз тастап Иракқа қарай бағытталдық. Жолда екі күн уақыт өткіздік. Мұнда келу оңай болған жоқ. Бағымызға орай жергілікті халық бізді жылы қабылдады. Ал Ливанда ахуал күн санап ушығып барады. Оңтүстіктегі жұрт елдің басқа аймақтарына пана іздеп жайғасып алған. Бірақ уақытша баспаналарда ине шаншар жер жоқ. Жергілікті халыққа Біріккен Араб Әмірліктері қолдау көрсетіп жатыр. Қазан айы басталғалы арабтар Ливанға 14 рет ұшақпен гуманитарлық көмек жіберген. Мұнан бөлек Париж конференциясына қатысушылар Ливанда жағдайдың ушығуына байланысты 70 мемлекет пен халықаралық ұйымдардың көмегімен 1 миллиард евро қаражат аударатын болып шешті. Материалдық көмек жергілікті халықты қажетті азық-түлікпен қамтамасыз етіп, әскер құрамын күшейтуге жұмсалады. Әсия Нұрлыбаева, Тамерлан Ким, 24 KZ.